Қазақ даласында бұл қоңырау сыңғырлағалы 3 ғасыр. Өзгермеген бір ғана дүние сол 45 минуттық сабақ, 15 минуттық үзіліс. Білімге құштар, жанарынан от шашқан балаларды сыныпқа асықтыратын да, сабақтан кейін ойын алаңына шақыратын да осы қоңырау. Әлемді жайлаған індеттің кесірінен онлайн оқып жатқан оқушылар үшін сағыныш болғаны. Армағайын, біз бүгін аса көрнекті ағартушы Ыбырай Алтынсариннің жәдігерлерін түгендейміз. Ал балалар, сендер А әрпін үйрендіңдер. Ат, арба. Б әрпін де білесіңдер. Болат, балта, бет. Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығына байланысты көшпелі музей, көшпелі жәнегі көрме өткізу шарасы былтырғы жылы күз айында қолға алынған болатын. Жәнегі Қостанай облыстық әкімшілік, Қостанай облысы әкімшілігі Ыбырай Алтынсарин атындағы өлкетану, облыстық өлкетану музейімен бірлескен көшпелі көрме сәуір айының 23-ші жұлдызында ұлттық музей қабырғасында өтті. Бұл енді көшпелі көрмеге негізінен және көрмеге 51 жәдігер таңдалып алынған. Сол 51 және жәдігердің барлығы осында және ұлттық музей қабырғасына қойылды. Сонымен қатар бұл ұлттық музейдің ішіндегі жәдігерлерді, бір 10 шақты жәдігерді осы көрмеге қойылды. Г әрпін жазамыз да, міне былай. Оның ортасын белбеуімен байласақ, ғы болып шыға келеді. Қазақ баласын жарыққа жетелеп, ең алғаш білім ордасының негізін қалаған Ыбырай Алтынсарин. Бұл қоңырауларды мектепке дейін түрлі мақсатта қолданған. Ағартушы қазақ жерінде мектеп ашылар сәтте өз қаражатына 10 қоңырау алады. Оның алғашқысын 1864 жылы 8 қаңтарда соққан. Қазақ халқын сыңғырлаған қоңырау үнімен оятып, оқу мен білімге, өнер мен ғылымға шақырды. Қазақ даласындағы алғашқы мектептерде соғылған қоңыраулар. Есіл орта мектебінің қоңырауы, Әулекөл болыстық мектебінің қоңырауы 1897 жыл, Торғай орта мектебінің қоңырауы 1864 жыл, Амангелді ауданы Жаспуын орта мектебінің қоңырауы 1913 жыл. Ең алғашқы қоңырау неолит дәуірінде пайда болған. Әуелде қыштан кейін металдан жасалған. Ежелгі өркениет тарихында маңызды болған қоңырау соғу дәстүрі Қазақ даласына алғаш мектеп ашылған кезеңде келді. Одан бері 3 ғасыр өтіпті. Алдыңызда портрет, Шеген бидің портреті және өзінің түп-нұсқа шапаны. Нақтырақ айтатын болсақ, шапанның астары, Шеген би Ыбырай Алтынсариннің нағашы атасы, және де алғаш рет тархан лауазымын алған Жәнібек Қошқарұлы батырдың тікелей ұрпағы. Шеген бидің шапанының астарын Қазақстан журналистер одағының мүшесі Сағи Әбілхасенұлы жеке өзі тапсырған болатын. Оның атасы Шеген ұлы Бектемісбайдың молдасы болған, яғни Мұхаммед Назар Молдажан ұлы деп аталған молдасына берілген, тапыстаған екен. Және де тәркілеу сәтінде шапанды жоғалтып алмау үшін, немесе Ресей империясына өткізіп жібермеу үшін шапанды көму туралы бел болды. Және де көму барысында бір заты болсын, өзімізде қалсын деген оймен шапанның астарын сөгіп алып, өздеріне сақтап алған екен. Содан ұрпақтан ұрпаққа тарап, қазіргі таңда музейдің ең құнды жәдігерлерінің бірі болып есептеледі. Қазақ қоғамы жарыққа ұмтылғалы қашан. Мына жерде тұрып, 3 ғасырға шегініш жасағандай боласың. 19-шы ғасырдағы мектеп үлгісі. Ибрагимнің басты арманы қазақ баласының білім алуы, қазақ даласында мектеп салу еді. Сол арманы ақыры 1864 жылы орындалды. Ыбырай сол заманда
мынау оқу құралдарыменен қамтамасыз етуі. Мектептегі химия, физика кабинеттерін бүкіл сол заманның құралдарымен қамтамасыз ету. Ал компас дейміз ба, магнит дейміз ба, неше түрлігі эксперимент жасайтын құралдармен қамтамасыз ету. Оқулықтармен қамтамасыз ету. Ол Петербургтың қай көшесінде, қай дүкенде қандай кітаптар бар. Тіпті Қазандағы достарына айтады, Петербургте осындай осындай народный учитель деген журнал бар, бағасы осындай осындай деп жаңағы. Тұңғыш рет 1864 жылы 8 қаңтар күні дәріс бергенін айтады. Мен балаларды оқытуға қойға шапқан қасқырдай қызу кірістім. Сонда ай, анау білім, анау тереңдік, анау шеберлік, анау тәжірибе. Сонда 23 жастағы Ыбырайдың тұлғасы қандай екенін көру керек. Ыбырай Алтынсариннің өз естерлігінен. Қаңтардың 8 күні менің көптен күткен ісім жүзеге асып, мектеп ашылды. Оған қазақтың тамаша, сүйкімді, зерек 14 ұл баласы қабылданды. Мен оларды оқытуға қойға деген аш қасқырдай кірістім. Қуанышыма қарай балалар айналдырған 3 айдың ішінде орысша және татарша оқуды да, тіпті жазуды да меңгеріп алды. Осы арманын жүзеге асыру үшін облыстық басқармаға мектеп ашу туралы өтініштер жібереді. Ақыры 1860 жылы облыстық басқарма Алтынсаринге Торғайдан қазақ балаларына арналған бастауыш мектеп ашуды тапсырды. Әрі өзін сол мектепке орыс тілінің мұғалімі етіп тағайындады. Бірақ жергілікті үкімет ағартушыға қол ұшын соза қоймады. Сөйтіп мектеп ашу ісі ұзаққа созылды. Араға 4 жыл салып, 1864 жылы 8 қаңтарда Торғай жерінде ұлт ұстазы негізін қалаған алғашқы білім ордасы салтанатты түрде ашылды. Оған өзі 4 жыл бойы жинаған қаржысын жұмсады. Ыбырай Алтынсариннің нақыл сөзі. Балаға берілген бірінші тәрбие ата-анасын, туысын, жолдасын сыйлауға үйретуден басталады. Ыбырай Алтынсарин 1841 жылы дүниеге келеді. 4 жасынан әкесінен айырылып, Балғожа бидің тәрбиесінде болады. Балғожа бидің қонысы дәл осы құдықтың маңайында болған екен. Омар құдығы деп аталынады. Омар құдығы 1991 жылы Ыбырай Алтынсариннің 150 жылдық мерейтойына арнайы осындай құдық ретінде ерекше мән беріледі. Және де 2017 жылы Қостанай облысының киелі нысандарының бірі болып есепке енгізіледі. Мұнда тұрған жалпы Ыбырай Алтынсариннің шежіресіне ерекше назар аударуға болады. Ол жаңбыршы және де өзінің атасы Балғожа биден тараған, және де Балғожа бидің ұлы Алтынсары, келесі Ыбырай, және де өзінің балалары Абдолла, Абдрахман және Шарипа жазылған. Және де соңғы ол Нағима, яғни қыз жақтан тараған Жұмағұл және Дулат деген ұрпақтары бар. Келесі тағы да бір ерекше көңіл аударатын жәдігерлердің бірі, ол Ыбырай Алтынсаринмен бірге оқыған шәкірттердің тізімі болып табылады. 4-ші номерге назар аударсаңыздар, Ыбырай Алтынсариннің атауын көресіздер. Үздік деген бағамен мектепті аяқтап, 7 жылдық мектепте оқыған. Өзі көзі тірісінде 2 рет қана суретке түсіп үлгерген екен. Сол 2 суреттердің біреуі отбасымен түскен суреті, өзі әйел Айғаныс және 3 баласымен түскен суреттердің бірі. Екінші сурет ол өзінің шәкірттерімен түскен сурет болып табылады. Өмірінің соңғы уақыттарының, яғни қайтыс болуына 3 ай бұрын ғана түсіп үлгерген тағы да бір соңғы суреті бар. Өзі жеке қолданған төсек қабы. Жалпы бұл төсек қаптың тарихы ерекше, өйткені өзінің әйелі Айғаныс өзінің сіңілісіне Разияға өзінің жездеңнің көзі ретінде көр деп берілген екен. Және де ұрпақтан ұрпаққа тарап отырып 1992 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Ленгір қаласында өмір сүретін Гүлсана Тастемірова осы төсек қапты почта арқылы Ыбырай Алтынсарин атындағы мемориалдық музейге арнайы жіберген, және де қазір музейдің ең құнды жәдігерлерінің бірі. Оқысаңдар балалар, шамнан шырақ жағылар.
тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар. Кел, балалар, оқылық. Оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Ыбырай Алтынсариннің қол жазбасы. Түп нұсқа. Мектеп табалдырығын алғаш аттағанда алдыңнан қарсы алатын осы өлең еді. Ағартушы алаш баласының алдын ашатын жалғыз жол білім екенін ерте аңғарды. Сөйтіп тұтас өмірін қазақ баласын оқытуға арнады. Қазақ даласында білім ордасының алғашқы кірпішін де өзі қалады. Сабан кірпіш, салмағы 6 келі, биіктігі 5 сантиметр, ені 10 сантиметр, ұзындығы 20 сантиметр. Материалы топырақ, сабан. Торғайда 1864 жылы ашқан тұңғыш қазақ орта мектебі осы кірпіштен қаланды. Қызыл кірпіш, салмағы 3 келі, биіктігі 5 сантиметр, ені 10 сантиметр, ұзындығы 20 сантиметр. Материалы топырақ, қалыппен құйып күйдірілген. 1884 жылы Қостанайда ашылған мектеп осы кірпішпен қаланған. Ыбырайдың азан шақырып қойған ата Ибрагим. 1841 жылы 20 қазанда қазіргі Қостанай облысы, Қостанай ауданында дүниеге келген. 3 жасқа толғанда әкесі Алтынсардан айырылады. Туған атасы белгілі би Балғожа Жаңбыршаұлының қолында тәрбиеленеді. Немересінің білім алғанын қалаған атасы тамыр танысының көмегімен Ибрагимді Орынбордағы шегіра комиссиясы жанынан ашылған мектепке жаздыртады. 1850 жылы 22 тамызда Ыбырай сол мектепке алғашқы 30 баланың бірі болып қабылданады. Тектата немересінің кішкентайынан адалдыққа, тапқырлыққа, турашылдыққа, шешендікке баулыған. Өзімен бірге жиын тойларға ертіп, билік айтқызып, қанатын қатайтады. Осылайша жасынан зерек болып, көпшілік құрметіне бөленіп өседі. 5 жасында атасы Балғожа би Жаңбыршаұлы 1845 жылы Орынбордағы мектеп құрылдырды. Мектепке орналасады, одан кейін сол 1845-1857 жылдарда сол Орынбордағы мектептерде тәлім алады. Шубетте орысша, татарша, парсыша, ағылшынша. Оның білімі бүкіл әлемдік деңгейдегі білім бір бойында бар. Жаратылыстану ғылымдар бойынша, гуманитарлық ғылымдар бойынша, ұлтымыздың фольклоры әдебиет бойынша. Осылардың бәрін түп тамырынан тексерген, білген, соның өзінің шәкірттеріне еге білген. Бір мың 880 жылы Ыбырай Алтынсарин қазақ газетін шығарады. Бас мақаласы өнерді өрге жүзер. Біз қазақ баласы кәсіпшілікке үйренуіміз керек. Бәрін өзіміз өндіруіміз керек. Бәрін өзіміз өндіруіміз керек. Төрт түлік малдың жаңағы заттарын, нәрселерін өзіміз пайдалануымыз керек. Біз қолөнерге ұмтылуымыз керек деп осындай тәмсіл айтады. Сонда енді әрман қарай бір газет бір нөмір шықты қазақ газетінен. 1880 жылы қаңтар ақпан айында. Сонда кейінгі, сонда қараңыз, 1913 жылы Ахмет Байтұрсынның қазақ газеті шығарды ғой. Сонда Ыбырайдың ұлы дәстүрі ғой. Ыбырай Алтынсарин ашқан мектептер картасы. Мұғалімдер мектебі, қолөнер және қазақ қыздар училищесі. Білім мен өнерге қазақ баласын қатар баулыпты. Айтпақшы, алаш арыстарының біразы осы кісінің шәкірті. Қысқасы, таң алдында туған шолпан жұлдыздай тұтас қоғамға жарығын шашыпты. Бір мың 1872 жылдарда және 1874 жылдарда Торғай облысының судьясы болған. Қазысы. Судья, қазы. Енді ол Ыбырайдың қалай билік айтты,
қалай төрелік айтты, қандай ереже баптарды қолдан дегенде ол ереже, бірақ 1870 жылмен 1870 жылдарда Ресей географиялық қоғамы Орынбор бөлімшесінде Варай Алтынсаринның қазақ халқындағы жерлеу дәстүрі, ас беру, қыз ұзату, той жасау. Осы зерттеулерінде, этнографиялық зерттеулерінде қазақтың тұрмысы дәстүрі жөнінде бүгін шүгесіне дейін айтып берген. Мысалы қараңыз, қазақтың бейіттері қай жерде болады? Өзеннің жағасында болады. Өзен, көл, бұлақ. Неге? Ол жерге ел қоныстанады. Және жолаушылар анау бейітке барып, жаңағы құра оқса, жанда су тұр. Сонда бұрынғы біздің бабаларымыз кешен тұр ғой. Сол кешенді философия ойларын Ыбырай Алтынсарин керемет тарқатып берген. Ыбырай Алтынсариннің жап-жас шағында, енді бүкіл анау Иминский жазған хаттары, бүкіл жағы сол кездегі патша үкіметінің жағы қызметкерлері жазған хаттарында, әсіресе Иминский жазған хаттарында, мынау Иминскийде екеуі дос болған. Иминский айтады, мен қазақ тілін Ыбырайдан үйрендім. Ыбырай өте адал, сымбатты, әділ, байсалды пайымды адам деп жаңағы құрметтейді. Ыбырай Алтынсарин 1879 жылы Торғай облысы бойынша орыс қазақ училищелерінің инспектор болып тағайындалды. Бұл оның қолын ұзартты. Торғай, Жітіқара, Обаған, Қарабалық, Әулегөл болыстарында және Қостанай қаласында тағы 15 мектеп салынды. 1882 жылы барлық мектепке әңгі сабақтарын енгізді. Жергілікті ауқатты ел азаматтарынан ақша жинап, кітапхана ашты. Қазақ балаларын тек білімен сусындатпай, еңбекке баулуды көздеген ағартушы 1883 жылы 15 қарашада Торғай қолөнер мектебін ашты. Алтынсарин қазақ қыздарын оқытуға да көп күш салды. 1887 жылы 15 қарашада ырғыз қыздар училищесінің негізін қалайды. 1888 жылы қыздарға арналған 12 орындық мектеп-интернат ашады. Ыбырай Алтынсариннің нақыл сөзі: «Өз елімізге қолдан келгенше қызмет ету – біздің әр қайсымыздың борышымыз». Қайран бабаларымай, сөзі саф алтын, ісі ілкімдет. Тұтас қоғамның тамырына қан жүгірткен сол қадау-қадау тұлғалар емес пе? Ыбырай мектеп ашқан кезде балаларға арналған оқулықтар мүлде жоқ. Қарап отырмады, қамданды. Қысқа-қысқа әңгімелермен өлеңдер шығарып, оқу құралдарын жазуға кірісті. 1879 жылы ақынның қазақ мектептеріне арналып жазылған алғашқы ұлттық оқулық «Хрестоматия» жарық көрді. Ыбырайдың «Хрестоматиясы» жағы, атақты «Хрестоматия» жағы 1879 жылы шықты «Хрестоматиясы». Ол «Хрестоматияда» жағы атақты классикалық әңгімелері. Ол классикалық әңгімелер болғанда өте тұжырымды, нұсқалы, тәмсілге құрылған, өте қысқа, өте мазмұнды, мағыналы. Бұл әңгімелерінде ел тану, жаратылыс тану, шежіре тану, ғылым, білім, егіншілік, мал бағу, дәстүр, шешендік тану осы жөндегі, бүкіл осы ішіндегі 60-қа жуық әңгімелері, бұл философиялық әңгімелер. Бұл да жаңағы бүкіл дүние жүзінде халықтар, француз ба, ағылшын ба, араб ба, парсы ма, орыс ба, қазақ ба, осы халықтардың ең керемет тәжірибелерін осы әңгімелерінде сипаттаған. Ыбырай Алтынсариннің ыдысы, материалы ағаш, табақтың диаметрі 70 сантиметр, тостағанның диаметрі 25 сантиметр. Ағартушы 1880 жылдары пайдаланған ыдыстарды музей қорына немересі Нағима тапсырған.
ұлы ағартушының бейнесін қозғалысқа түсіріп, сөйлетіп қойыпты. Голограмма, заманауи техника. Тау алыстаған сайын биіктейтіні рас. Әйтпесе одан бері екі ғасыр өтіпті. Осындай құрылғымен ұлыларды ұрпақ жүрегіне тіпті де жақындатуға болатындай. Мұны соңғы 30 жылдың ішінде Ыбырай Алтынсариннің мұрасы педагогикалық шеберлігі ұстанымы ұлы ұстазың ұлы идеялары қолданыс тапқан жоқ. Тіпті соңғы 30 жылдың ішінде толық академиялық басылымы да жарияланған жоқ. Негізінде біздің республикамыздың мектептерінде жоғары оқу орындарында Алтынсариннің ұстанған концепциясы жүзеге асатын болса, біз білім беру саласында ірі-ірі жетістіктерге жетерлік. Бірінші, айтайын дегеніміз, біз мына күні бүгінге дейін Ыбырай Алтынсарин қазақ балалары әдебиетін атасы деп келдік. Бұл жеткіліксіз. Себебі бір Ыбырайдың тұлғасында әлде неше қасиеттер, қабілеттер мол. Айтар болсақ, ол ақын, ол көсемсөзші, ол әңгімеші, ол Абаймен қатар қазақтың жазба әдеби тілінің негізін салушы. Ол сахарадан шыққан қайраткер. Ұлтым деп соққан ұлы жүрек, елін сүйген есілер, қылышынан қан тамған кер заманда ұлтының келешегі үшін күресті. Елдіктің ертеңі білімде екенін ерте аңғарды. Екі ғасырға жуық уақыт өтсе де есімі ел жүрегінде. Мәңгілік ешкім жоқ, бәрінің дәурені өтеді. Ал бір жәдігер бір ғұмырды баян етеді.